Қорқытата туралы аңыздар мен әңгімелер атты хрестоматиялық жинақ жарыққа шықпақ. Онда түркі тектес халықтарының ұлы ойшыл туралы шығармалары топтастырылған. Бұл Қызылорда облыстық әкімдігінің Қорқытата ақиқат пен аңыз жобасы негізінде жүзеге асырылуда. Қазір жинақ бастырылып жатыр, 90 айында оқырмандармен қауышады. Онда Қорқыт мұрасы, оның қырсыры, зерделеу тарихы, яғни қазіргі жағдайы мен алдағы жоспарлар кеңінен жазылған. Қорқытты қазақ ғалымдары 19-шы ғасырдан бастап зерттей бастады. Бірақ әлі жарияланбаған, ашылмаған сыр көп. Ал жаңа жинақта Қорқыт жырларының типологиясы, текстологиясы жасалған, Қорқыт ілімінің тарихы жазылған, түрлі салыстырулар мен тұжырымдар бар. Бұл ғылымға да салыстырмалы түрде зерттеу үшін кейбір деректерді анықтауда, мысалы Қорқыттың туған дүниеден озған жылдары деген сияқты, өмір сүрген уақыты деген сияқты көп көмегін тигізеді. Осы жинақтан кейін Қорқыт ата әлемдік тұлға ақиқат пен аңыз деп аталатын монографияны жарыққа шығармақшымыз.